Мынау біз ойнап жүрген кезде Жайдарман Евразиядан беретін еді каналдан. Одан кейін Қазақстаннан берді. Кейін Жібек жолы, кейін тағы бір каналдардан беріп кетті. Енді қазір ютубтан беріп жатыр екен ғой. 5 жылдан кейін Жайдарман газеттен оқып отпайық. Жақшаң ішінде ату билеп отыр деп. Қызықты сәттеріміз көп қой. Кеше есіңде ма, кезінде 2011-де Шымкентте концерттеріңізде Есін аға бар, бәріміз бар. Ана бір шашы сары екі қыз дегеніміз сындырып алып, азанға дейін солармен қуып. Есіңде ма? Иә, 2009 еді ғой. Жоқ. Жақсы білем, о мен 2011, брат. Жоқ, 2009 еді. 2011 сен өзің айтыңшы, бір-бірден отырайық. 2011 қой қазір. 2010-да үйленгенбіз, алда елім отыр. 2009 еді. 2009. Есін аға, есіңізде ма, біз ойнап жүр, ойламайсыз болып сөйлеп жатырмын. Есін аға, есіңізде ма, біз ойнап жүрген кезде айтатын едіңіз ғой, жасым 50-ге толғанша біраз осындай проекттер жасасам, біраз мақсаттарыма жетсем, арманым жоқ деп. Қазір міне 50-ден асып жатсыз, Есін аға. Есін аға, Есін қимылдап отырыңызшы, адам қорқытшы. Есін аға, Жайдарман жылдан жылға дамып мықты болып келе жатыр ғой, Құдайға шүкір. Неге осы бір звезды сияқты бір бағдарлама ашпайсыз ба? Кейін өзім. Есін аға, есіңізде ма, біз Жайдарманға келген кезімізде менің мақтанышым болыңдар дедіңіз. Жайдарманнан кейін кино түсірдік. Нұрлан ағаларымыздың жолымен жүріп миллиард таптық. Осы миллиард тапқаннан кейін миллион командасының атынан өзіңізге мол бақыт тілейміз. Қажымас қайрат, оқуда озат болыңыз. Есін аға, есіңізде ма? Сіз дүниеге келген кезде қалай қуанғаным? Есін аға, есіңізде ма деген кезде есімде деп отырсаңызшы. Жоқ, Есін аға.